Калифорниядағы ойын-сауық парктерінің бірінде оқыс оқиға болды. Аттракциондағы демалушыларды биікке көтеріп айналдыратын карусель бұзылып, 20 адам 3 сағат бойы көкте ілініп отырған. Қызметкерлердің айтуынша, жел іздеуші деп аталатын әткеншек 90 метрге көтерілген кезде қауіпсіздік дабылы іске қосылып тоқтап қалады. Ал жөндеуші мамандар жұмысты аяқтағанша адамдар жерге түсе алмады. Мұндай жағдай осымен екінші рет болып отыр екен. Дегенмен бұл жолы ешкім зардап шеккен жоқ.